Түркістан ежелден келе жатқан жаханға мәшһүр қала. Орталық Азиядағы ең көне шаһар әрі түркі әлемінің рухани астанасы. Сонымен қатар бұл қаланы жергілікті жұрт Жигулилер қаласы деп те атайды екен. Өйткені кез келген көшеден ескі маркалы осы көлікті көруге болады. Тілшімізді тыңдайық. Түркістанда жигулилердің көптігі сонша шаһардың кез келген көшесінде ағылып жатыр. Барлық үлгісі мен түрлерін кездестіруге болады. Мәселен, қала тұрғындары ВАЗ-21-дің 5-тігі мен 6-лығын және 7-лік маркасында мініп алған. Бір қарағанда өзге темір тұлпар мұндағыларды қызықтырмайтын сияқты болып көрінеді. Енді адам жағдайына қарайды ғой, бәрі. Жаңа машинада жағдай жоқ адамдардың. Жигули көп болса, Түркістанда халықтың жағдайына, қалтасына байланысты емес пе барлығы? Енді халықтың жағдайы көп болып тұрса, жақсы машина мінбес керек амалған шығам. Ал түркістандық тұрғындардың бірі Әділбек Шалтаевтың пікірі мүлде басқа. Ол көп жылдан бері ескі жүгілейді тізгіндеп келеді. ВАЗ-дың 1983 жылы шығарылған үлгісін алмастырып жаңалағысы да келмейді. Себебі темір тұлпары көңілінен шығып ақ тұр. Ешқашан жолда қалдырмаған. Керісінше қосалқы бөлшектерінің бағасы әлде қайда арзан дейді. Жұмысыма жарап тұр. Бізге шаруашылыққа ғой. Ыңғайлы, тиімді бір жағынан. O zapkası da kımbat emez. İnanmarkınız misal milyondan ağrı. Kemi, yeni. O işi jana emez, eski. Bunun jana Sovet hükümetinden kiyin boğazın barıp süyük mıhtı. Түркістандағы кеңестік заманда шыққан көліктердің санын ешкім дөп басып айта алмайды. Полиция тіркеуге алғанымен бұл санның нақты еместігі анық. Өйткені түркістандық жигулилердің көпшілігі ресейлік нөмірмен жүреді. Қазақстанда ресми тіркелмеген. Түркістан облысында қазіргі таңда 428 мың астам көлік тіркелген. Соның жағы біз сараптама жүрген кезде 59 мың астамы 2000 жылға дейін көліктер, яғни 20 жылдан асқан көліктер есептеледі. Соның ішінде мына біз сараптама жүрген кезде мынау біздің осы кезінде кеңес одағында шығарған көліктер ішінде 13 мыңдай мынау ВАЗ автокөліктері. Ескі көліктерден қоршаған ортаға шығатын зиянды қалдықтардың үлесі мол. Сондықтан экологтар адам денсаулығы мен қаланың экологиялық жағдайына алаңдаулы. Будақтаған түтіннен келетін қауіпті жою үшін өңірде жасыл белдеу құрылған. Ал Ресейден келген жигулилерде не? Олар уже 20 жыл, 30 жыл аралығында жұмысын жасаған катализаторлардың бәрі жанып кеткен. Олардың ешқайсысында катализатор жоқ. Яғни именно мынау жаңағы ең көп зиян заттар шығаратын осы негізі осы мына автомобильдердің ішіндегі жаңа бензинмен жүретін машиналардың ішіндегі жигулилер деп есептеуімізге болады. Мамандар Түркістанның автопаркі міндетті түрде жаңартылады дейді, бірақ бұл алдағы уақыттың еншісінде. Қазір өңірде ескі көліктерді қабылдайтын орын қарастырылып жатыр. Келесі жылдан бастап іске қосылады. Пайдаланудан шыққан көлік 165 мыңнан бастап 606 мың теңгеге дейін бағаланады. Яғни темір тұлпардың түрі мен жағдайына байланысты болмақ. Түркістан облысынан Нұрсұлтан Мұхамеджан, Рауль Ғабитов, Ерболат Әбіш, хабар 24.